Жаңалықтарымыздың қалған уақытын Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің кезекті брифингіне береміз. Бүгінгі баспасөз мәслихатына еліміздің білім және ғылым министрінің орынбасары Тахир Балықбаев қатысады. Ендеше сөз кезегін спикерлерге берсек. Студенттері мен ұстаздары, профессор оқытушылары Еуропаның, Американың және осы Ресейдің оқу орындарына академиялық құрлық ретінде белгілі бір уақытта барып сабақтарын өткізіп жүр. Бұл өзі қазір Еуропада әлемде қабылданған үрдістің біреуі болып отыр. Сонымен бірге жоғарғы оқу орындарының бәсекелеге қабілеттілігінің көрсеткіші ретінде соңғы кезде әлемде әртүрлі рейтингтерді айтып жүр. Солардың ішіндегі бір ең негізгі рейтинг ол QS рейтингі. Сол QS рейтингінде біздің Қазақстанның қазір бір жоғарғы оқу орны, дәлірек айтсақ Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті 299-шы орында. Одан кейін бір жоғарғы оқу орны ол Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті 309-шы орында. Және тағы біздің 7 жоғарғы оқу орнымыз барлығы 9, алғашқы 700-800 жоғарғы оқу орындарының ішінде болып жатыр. Енді жоғарғы білім бергендегі ең бір бүгінгі таңдағы қажетті де маңызды мәселенің бірі ол жоғарғы білімнің мазмұны. Бүгінгі таңда білімнің мазмұны өндірістің талабына, ғылымның талабына сәйкес болу қажет деген ұсыныстарды іске асыру мақсатында жоғарғы оқу орындарында бакалавр бағдарламаларының 55%, магистратура бағдарламасының 70% және докторантура бағдарламасының 100% жоғарғы оқу орындарының өздерінің еншісіне берілген. Ол жоғарғы оқу орындары соның мазмұнын өздері қабылдап өндірістің талабына сай ықшамдап беруіне болатын болады. Енді бұл жердегі бір үлкен мәселе осы жоғарғы оқу орындарының академиялық дербестігін беруді одан әрі дамыту жолында біз бүгінгі таңда осы заңның жаңа өзгерістер енгізу, білім туралы заңға өзгерістер енгізу туралы жаңа жобада осы ерекше мәртебеге ие болған жоғарғы оқу орындарына академиялық бағдарламаларын студенттерді қабылдау және басқару жүйесінде көптеген еркіндік бергіміз келіп отыр. Бірақ әрине бұл жерде тағы бір айта кететін нәрсе, басқару жүйесіне келетін болсақ, жай ғана еркіндік емес, бұл жерде корпоративтік басқару жүйесін енгізу. Дәлірек айтсақ, әрбір жоғарғы оқу орында, мемлекеттік жоғарғы оқу орындарында байқау кеңестерін енгізу біздің бір үлкен жоспарымыз болып отыр. Осы биылғы жылы қазір біз 10 жоғарғы оқу орнына байқау кеңестерін құрдық. Енді осы жылдың аяғына дейін бүкіл 40 мемлекеттік жоғарғы оқу орындарының барлығында байқау кеңестерін құрмақ ойымыз бар. Оның негізгі идеясы, негізгі басқару принциптері ол жаңағы біздің жоғарғы оқу орындарының байқау кеңестері сол жердегі жоғарғы оқу орнының қызметін, стратегиялық даму жоспарларын бекітіп отырады, сонымен бірге ректордың қызметіне бақылау, соның есептерін тыңдап отыратын болады. Бұл жерде біз үлкен бір осы соңғы жылдары біздің Қазақстан Республикасындағы үлкен ерекше оқиға болып отқан Назарбаев университетінің тәжірибесін алып отырмыз және сол тәжірибені елбасының тапсырмасы бойынша Қазақстанның басқа жоғарғы оқу орындарына дамыту және сол арттырудың мақсатында істеліп жатқан үлкен істердің біреуі осы байқау кеңестерін жүргізу және сол байқау кеңестерінің мүшесін. Сонымен бірге бүгінгі таңда Назарбаев университеті сол жоғарғы оқу орындарының ректорларын және байқау кеңестің мүшелерін арнайы оқыту жүйесін енгізіп жатыр. Осындай мәселелермен біз бұл осы үлкен үрдісті қазір бастап жатырмыз. Сонымен бірге бір үлкен алда тұрған мәселенің біреуі өздеріңізге белгілі жақында ғана осы алдағы 5 жылға үдемелі индустриялық инновациялық мемлекеттік бағдарлама қабылданды, дамудың индустриялық инновациялық сол бағдарламаның ішінде кадрлар дайындау жағы да ерекше қолға алынып отыр. Оның негізгі идеясы бізде 10 жоғарғы оқу орны республикада осы сол жаңағы бағдарламадағы анықталған 14 бағыт бойынша мамандар дайындайтын болады және ол үшін арнайы қаржыда бөлінген. Ондағы негізгі идея жаңа оқу бағдарламаларын жасап, ол бағдарламаларды шетелдік университеттермен бірге жасау және сонымен бірге ары қарата сол ұстаздарды дайындау барлығы соған келіп тірелетін болады.
Енді бұл біздің университеттердің біріншіден материалдық базасын көтеру үшін, екіншіден ұстаздарының құрамының біліктілігін артыру, және сонымен бірге жаңағы біз жаңа типті мамандарды дайындау мәселесіне келіп алып кеп соғайын деп отыр. Енді осындай тағы да бір айта кететін нәрсеміз, ол мынау біздің ғылым мен білімнің арасындағы интеграцияға байланысты. Қазір бізде соңғы жылдары, өздеріңіз білесіздер, жаңағы философия докторы, PhD докторын дайындаудың негізі құрылғандықтан, біздің ғылыми зерттеу институттарында ғылыми маман кадрларды дайындау жағы төмендеп қалған болатын. Сол себепті осы мамандарды дайындау үшін қазір интеграциялық қазақ ұлттық әл-фараби атындағы қазақ ұлттық университеті мен ғылым ордасында мекен алатын 10 ғылыми зерттеу институттарының арасында бірігіп, сондай дайындау бағдарламасы жақында ғана ашылды. Дәл сондай бағдарлама біздің қазақ ұлттық аграрлық университетпен Қазагроинновацияның және қазақ агротехникалық университетпен Қазагроинновацияның институттарының арасында бірлескен бағдарламалар құрылып жатыр. Сол секілді қазақ ұлттық техникалық университеті мен Парасат біздің ұлттық холдингтің арасында осындай бағдарламалар келіп жатыр. Соған байланысты докторантураға биыл арнайы осы интеграцияға 100 орын, магистратураға 350 орын бөліп, соны қазір дайындап жатырмыз. Жалпы осы үрдістердің бәрі біздің ең бірінші негізгі елбасының осы біздің жоғарғы білім саласына қойып отқан жоғарғы білімнің сапасын көтеру, әлемдегі озық үлгіге жету және жаңағы айтып отылған Назарбаев университетінің бүгінгі таңдағы тәжірибелерін, озық тәжірибелерін республиканың жоғарғы оқу орындарына дамыту мақсатында істеліп жатыр. Уважаемые дамы и господа, позвольте кратко проинформировать о деятельности Министерства образования и науки по повышению качества высшего образования. Сегодня известно, что в 2010 году мы подписали Болонский процесс, и те принципы Болонского процесса у нас в принципе сегодня можно считать внедрены. Это трехступенчатое образование, бакалавриат, магистратура, докторантура. Ну и плюс к этому, конечно, другие модели, как кредитная система, система перезачетов кредитных единиц. И одним из таких серьезных моментов является это новая система обеспечения качества. Ну, известна в мире тенденция, когда высшие учебные заведения не проходят в основном аккредитацию. Вот эту систему аккредитации мы у себя вводим сейчас, и по системе аккредитации сегодня уже у нас работают в Казахстане 2 аккредитационных агентства, плюс 8 агентств, которые работают, мировые агентства, которые работают и аккредитацию получают наши вузы. Но международная аккредитация наших вузов – это в первую очередь признание того образования, качества того образования, которое получает наши, которое дает наши вузы. Ну, подтверждением этим еще является это международные рейтинги показателей. Сегодня по рейтингу QS наши высшие учебные заведения входят уже топ-300. Это Казахский национальный университет имени Аль-Фараби. И в топ-400, там 309 место, занимает Евразийский национальный университет имени Гумилева. Еще 7 наших университетов входят в топ-800 по QS. То есть мы считаем, эти результаты сегодня хорошие, но здесь есть очень большие перспективы. Одним из таких серьезных тенденций сегодня является это то, что система управления высших учебных заведений и академическая свобода вузов. Сейчас подготовлен проект нового закона, где в принципе новые идеи, связанные с академической свободой, они заложены. Они заложены в первую очередь для вузов с особым статусом. Будут очень серьезные там возможности по созданию своих собственных программ, по управленческим делам. Ну и с другой стороны, конечно, свобода и ответственность принципы управления, поэтому для усиления ответственности внедряется система корпоративного управления, это наблюдательные советы. Сегодня мы в 10 вузах уже создали наблюдательные советы, и до конца года предполагаем создать наблюдательные советы во всех наших государственных учебных заведениях. И еще хотел бы обратить на пару моментов. Это интеграционные проблемные моменты, которые мы сегодня решаем. Первое – это связано с государственной программой индустриально-инновационного развития. В ближайшие 5 лет наше высшее образование собирается очень серьезно внести вклад в развитие этой программы.
Поэтому в программе заложено, 10 наших университетов будут готовить специально специалистов именно по государственной программе индустриально-инновационного развития. Для этого будут выделены большие финансовые средства и будут созданы новые образовательные программы. И дальше будет материальная база и профессорско-преподавательские. Еще один момент – это сегодня интеграция науки и образования. Последние годы мы перешли от подготовки докторов-кандидатов к подготовке докторов PhD, и в этот момент наши научно-исследовательские институты лишились возможности подготовки кадров. Поэтому мы в этом году подготовку кадров начинаем снова, и на базе Казахского национального университета имени Аль-Фараби совместно с на базе институтов научных совместно с КАЗНУ мы начинаем сейчас подготовку магистров и докторов PhD. Такая же подготовка ведется вот на Казахском национальном аграрном университете, КАЗАТУ и Казахском национальном техническом университете. В принципе, вот эти интеграционные вопросы – это веление времени, это подготовка новых кадров. И с другой стороны, мы тем самым вовлекаем академическую общественность наших ученых в подготовку кадров, которая, конечно, отразится снова на качестве. Поэтому наши усилия, которые мы сегодня предлагаем по повышению качества, они все, думаем, позволят нам решить те задачи, которые ставит глава государства сегодня в области повышения качества высшего образования. Спасибо. Вам большое спасибо, уважаемые коллеги. Мы переходим к вопросам. Если у кого есть вопросы, прошу вас поднимать руки. Пожалуйста, Дулат. Қазақстан телеарнасы, мен қысқаша сұрағым бар. Бірінші, жалпы жоғары оқу орындарын автономды жүйеге көшіргенде ректорларды тағайындау процесі қалай жүреді? Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, интеграциялық моменттерді айтыватсыз, Қазақстанға келіп, Қазақстанның қатысуынсыз, Қазақстанның капиталынсыз шетелдік инвесторлар жоғары оқу орындарын ашалама. Екінші сұрақ, үшінші сұрақ, жатаққана мәселесіне байланысты. Жалпы, қаншалықты жатаққана тапшылығы, және былтыр қанша жатаққана салынды шаршы метр, биыл қанша салынды, рахмет. Рахмет. Енді жатаққана мәселесінен келетін болсақ, жатаққана бізде қазір осы жатақханаға талпынып тұрамын деп жүрген балалардың 60%-дан жоғарысы жатақханамен қамтамасыз етілген, бірақ бұл жерде әлі жетіспеушілік көп. Сол себепті министрлікте арнайы бағдарлама бар, студенттік жатақхана деген. Биылдың өзінде біз қазір 3 жатақхананы салып бітіріп отырмыз. Жылдың аяғына дейін тағы 4 жатақхана салып жатырмыз. Одан кейін келесі жылы 11 жатақхананың құрылысы жүріп отыратын болады. Біздің жоспарымыз бойынша 15-16 жылдары біз осы қамтуды 80%-ға жетпесек пе деген жоспарымыз бар. Енді жоғарғы оқу орындарының автономды болған кездегі ректорлар тағайындау туралы айтатын болсақ, бұл жерде әрине ең біріншіден біздің өзіміздің республикамызда ректорларды тағайындау жүйесі бар. Ол жаңағы, егер де мемлекет кәсіп орындарының директоры болса, онда министрлік тағайындайды. Соған қосымша ерекше статусы бар университеттер болып жатса, онда олардың ректорларын елбасы тағайындайтын өзінің арнайы реті бар. Тек қана жаңағыдай дербестік болған жағдайда бұл жерге байқау кеңестерінің шешімі шешуші рөлдің біреуін атқаратын болады. Сондықтан ректорлар қазір жалпы конкурстық процедура емес, сол байқау кеңесі арқылы өтетін болады. Ол тек қана дербестікте емес, қазір мына байқау кеңестерін құрғаннан кейінде біз осы жағдайды ережеге енгізгіміз келіп отыр. Енді жоғарғы оқу орындарын ашу дегенге келетін болсақ, жоғарғы оқу орындарын келіп тек қана қаржымен аша салу мүмкін емес. Өйткені жоғарғы оқу орнын ашу үшін арнайы квалификациялық талаптар бар. Ол оның оқу орнының жаңағы өзінің материалдық базасына байланысты, арнайы өзінің сөзде отыратын жайы болу керек. Одан кейін оның оқулық базасына байланысты, кадрлар базасына байланысты. Сол себепті бізде өзі ережеде, заңдарда бекітілген ережелер бар. Сол ережелермен бізге бүгінгі таңда келіп, бірден жоғарғы оқу орнын ашу, ол оңай бола салатын нәрсе емес. Бірақ әрине, егер ол талапты орындап, жақсы барлығын орындайтындай болатын болса, онда лицензияны арғарда қарастыруға болады. Ол заң сондай қазір. Әсел Мәбілдинова, ТДК 42 телеарнасы. Менің сұрағым, сіз жаңа өзіңіз айттыңыз, жаңа инновациялық индустриалды бағдарламаны жүзеге асыру аясында 10 университетті анықтап отырсыздар. Арнайы мамандар дайындау, нақты қандай университеттерді атап өте аласыз? Екінші сұрағым,
мемлекеттік грант бөлу жылдан жылға қысқарып атыр деген сондай бір әңгіме болды. Биыл мысалы оқуға түсіп жатқан сол себебі шындыққа жанаса ма? Рахмет. Орысша сосын еркін жауап. Бірінші сұрағыңызды по государственной программе индустриально-инновационного развития выбирается 10 университетов, которые будут вести подготовку. Сегодня есть просто направления, по которым будут подготовлены, и решением правительства будут определены эти университеты. У нас сейчас определенное количество университетов ведет подготовку для того, чтобы какой-то предварительный этап пройти. После этого правительство обозначит уже, какие университеты, тогда мы это скажем. Сегодня вот такого решения еще нету. Индустриялық инновациялық даму бойынша 10 жоғарғы оқу орындарының тізімін үкімет бекіту қажет. Қазіргі уақытта тек қана дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Бекітілгеннен кейін өздеріңізге жария ететін боламыз. Енді екінші мемлекеттік тапсырыс болатын болса, бұл жерде шынында да биыл өткен жылға қарағанда біз кішкене қысқарттық мемлекеттік тапсырысты. Оның себебі бізде бір бағытта, медицина бағытында, былтырға қарағанда биыл 500 адамға мемлекеттік тапсырысты азайтты. Себебі бүгінгі таңдағы экономиканың талабы сондай болып, содан басқа сұраныс жоқ дегендіктен сондай болып қысқарды. Бірақ жалпы үлесін біз оны қысқартып жатқан жоқпыз. Басқа жоғарғы, басқа бағыттардағы мамандықтарда мемлекеттік тапсырыс сол күйінде қалды. Соңғы жылдары осы техникалық мамандықтарға мемлекеттік тапсырыс 10 мыңнан 12 мыңға дейін соңғы 4 жылда өзгерді. Сол себепті бұл жерде ондай мемлекеттік тапсырыстың азайып жатыр дегені жоқ. По государственному заданию, то есть по государственному заказу, по подготовке специалистов, в этом году было уменьшение только вот по медицинским специальностям, но в связи с тем, что потребности обозначены были такие, а по всем остальным специальностям, в принципе, остался прошлогодний уровень, но надо просто обратить ваше внимание на то, что на технические специальности мы за последние 4 года повысили госзаказ практически на 2000. В докторантуру в этом году мы повысили госзаказ почти на 100 человек. И магистратуру где-то тоже на человек 700. Поэтому, в принципе, госзаказ, он как бы в связи с потребностью нашей экономики по заявкам государственных органов, национальных компаний, вот составляется такой государственный заказ на подготовку специалистов. Он, в принципе, уровень как-то стараемся соблюдать. Благодарю. Пожалуйста. Газета «Мегаполис», Шамиля Каримова. У меня два вопроса. Первый по студенческим общежитиям. То есть какая сейчас ситуация? Хватает мест, не хватает? И как вообще этот вопрос решается? Вот. И второй, хотели бы вы, чтобы высшее образование в Казахстане стало полностью бесплатным? И реально ли это? Как? Чтобы высшее образование стало полностью бесплатным. Насколько это реально? По поводу общежития я сейчас отвечал, еще раз тогда отвечу там. Какая ситуация? Сегодня охват у нас где-то порядка 60%. Тех, кто желает сегодня, но, к сожалению, конечно, эта цифра мы считаем невысокая, поэтому министерство создана специальная программа «Студентское жилье», которая реализуется уже несколько лет. В этом году только мы сейчас практически сдали 3 общежития, до конца года планируем еще 4, на следующий год будет вести строительство 11 общежитий. Но наша задача где-то к 2016 году, чтобы мы вышли к цифре 80% охвата. То есть такие средства выделяются из бюджета, и сегодня этот вопрос мы стараемся дальше как бы обозначить. Теперь по поводу бесплатного полного высшего образования. Я могу вот такую статистику сперва провести. Сегодня у нас порядка 30% от общего количества студентов обучается на гранте. То есть остальные 70 с лишним процентов сегодня обучаются за свой счет. И поэтому сегодня эта задача будет очень даже тяжелой для нашей экономики, если все эти 70% перевести на бесплатное. Поэтому всегда государство будет здесь выделять государственный заказ в определенном объеме в связи с возможностями и потребностями экономики. При этом, конечно, мы учитываем в первую очередь, что такие гранты получают дети с особыми достижениями,
Плюс к этому дети, которые ими сегодня требуется для них социальная помощь. Это категория сироты, инвалиды. Для сельской молодежи определена квота, и для уралманов есть определенная квота. То есть, в принципе, вот систему поддержки мы будем дальше развивать, но полностью охватить бесплатно, я думаю, что это практически невозможно. Благодарю. Пожалуйста, вот вопрос. Индира Каумедова, информационное агентство «Стратегия 2050». В своем выступлении вы упомянули об академической свободе вузов. Не могли бы вы сказать на сегодняшний день, какие вузы конкретно обладают академической свободой и какие преимущества она дает? Спасибо. Спасибо. Ну, я хотел бы вот пару моментов просто сказать. Во-первых, сегодня 55% образовательных программ бакалавриата, 70% магистратуры содержания и 100% содержания докторских программ определяют сами вузы. Это вузовская компонента, поэтому все высшие учебные заведения вот эту часть сами определяют, и поэтому у них вот свобода по составлению программы. Плюс к этому у нас есть так называемые там экспериментальные программы. Очень много экспериментальных сегодня программ. КАЗНУ имени Аль-Фараби. Там отдельные университеты тоже имеют такие программы. Вот, в принципе, вот уровень свободы сегодня такой. Но в новом проекте закона мы хотим этот уровень очень серьезно расширить. И уже тогда вузы, которые имеют особый статус, а сегодня таких вузов у нас 10, которые могут очень серьезно получить уже академическую свободу. Благодарю. Пожалуйста. Майлова, Хабардан. Сізге қоятын сұрағым, сіз кадр мәселесі жөнінде айтып кеттіңіз ғой. Халықаралық стандартқа сай болу үшін сапалы білім қажет. Сондықтан алдағы уақытта сапалы білім беретін мұғалімдерді қалай іріктейсіздер? Сол қалай жоспарланып жатыр? Қалай шешіледі сол мәселе? Аха, өте жақсы сұрақ, өте маңызды сұрақ. Рахмет. Шындығында әрине мынау бір осы білім саласындағы белгілі эксперт Джамиль Салми деген кісінің әлемдік деңгейдегі университеттер деген кітабында өзі университеттердің деңгейі жоғары болу үшін 4 фактор керек дейді. Сол 4 фактордың біреуі ол өте жақсы студенттер, біреуі өте жақсы ұстаздар. Одан кейін жақсы менеджмент және инвестиция. Сол жаңағы өте жақсы әлемдік деңгейдегі ұстаздарға келетін болсақ, бұл жерде бүгінгі таңда істеліп жатқан бірнеше жұмысты айтып кетуге болады. Ең біріншіден ол жаңағы осы жоғарғы оқу орындарының ұстаздарын дайындау жүйесіне қазір біз педагогикалық білім жағынан және осы PhD дайындау жағынан арнайы бағдарламаларды жасап, сол бағдарламалармен дамытамыз деп отырмыз. Екінші жағынан ұстаздардың біліктілігін арттыру. Ол біліктілік арттыру бүгінгі таңда бізде көп жерде іске асып жатыр. Соның ішінде өрлеу акционерлік қоғам арқылы біздің ұстаздар әлемнің жетекші университеттеріне бар біліктілік арттырып жатыр. Сонымен бірге ендігі бір үлкен мәселе жаңа академиялық ұтқырлықтың кезінде біздің ұстаздарымыз шетелдегі озық орталықтарға барып, болашақ арқылы, стипендиясы арқылы да барып, осы әртүрлі тәжірибелерін алып, алмасып жатыр. Біздің ойымызда осындай-осындай жүйелермен көтеруге болады. Ну, здесь был вопрос по поводу преподавателей, как вот поднять качество, уровень преподавателей наших. Но в самом деле, действительно, это очень важный вопрос. Джамиль Сальми в своей книге «Университет мирового уровня» пишет, что вообще для того, чтобы стать университетом мирового уровня, нужны выдающиеся студенты, выдающиеся преподаватели, отличный менеджмент и отличные инвестиции. И вот именно выдающиеся преподаватели – это очень важный вопрос. Поэтому мы сейчас, во-первых, новое содержание подготовки докторов PhD, плюс к этому именно вот подготовка кадров для высших учебных заведений, повышение квалификации. Здесь очень серьезные сейчас последние годы через акционерное общество «Ирлю» проводится повышение качества наших преподавателей в ведущих университетах мира. Плюс к этому это стажировки и стипендия «Болашак». Сегодня очень серьезно уже направление именно повышения стажировки для педагогов и дальнейшее их обучение сегодня очень серьезно там реализуется в этом направлении. Благодарю. Уважаемые коллеги, так как у нас идет прямой эфир, я попрошу вас не забывать вставать и представляться. Еще вопросы? Пожалуйста.
Маржан Ордабай, телеканал Евразия. По среднему образованию сможете ответить? Тема у нас сегодня. Ну, вопрос задайте, посмотрим, если смогу, отвечу. Так, Акмолинская область, Астраханский район, поселок Жалтыр. Закрывают 10 и 11 классы в целях экономии денег. Создают неудобства для старшеклассников. Им приходится учиться в другом районе. Вообще, в самом деле, в целях экономии средств такие школы, классы старшие не должны закрываться. Потому что, ну, в данной ситуации получается, если это средняя школа, старшие два класса закрываются, это уже получается школа девятилетка. То есть в данной ситуации такие вот есть нормативы, если там определенное количество детей есть, то этого не должно быть. Но вы нам эту информацию дайте, мы вам более подробно тогда дадим ответ. В самом деле это не экономия средств, не основания такого не должно быть. Но если там количество детей не хватает до нормативов, то это может быть вопрос. Когда прекратится вот ажиотаж вокруг учебников в начале учебного года для именно среднего класса? Почему поставляют местные исполнительные органы так поздно учебники? К ноябрю месяца. Дети у нас учатся с 1 сентября, и родители на эти два месяца вынуждены каждый из своего кармана по 8-9 тысяч тенге тратить и покупать учебники, плюс сопутствующие тетради к ним. Вы очень серьезный вопрос задали. Действительно, ажиотаж получился в начале учебного года. Но мы сейчас выясняем причину. Первая главная причина – учебники изданы, но та организация, которая должна была доставить, особенно в те области, они не выполнили свои обязательства, сейчас идут в этом плане разбирательства. Но в самом деле здесь какая ситуация? Это опять же плохое исполнение, по планированию все должно быть нормально. Мы что делаем? Мы к концу года, допустим, этого, уже утверждаем перечень учебников на следующий год. Дальше области делают заявку, издательства выпускают, и эти учебники должны быть доставлены до начала нового учебного года во все пункты. Вот это плохое исполнение привело к этому. Сейчас мы сделаем определенные выводы. Я думаю, областные управления образования тоже сделают выводы. И планирование еще раз надо пересмотреть. В этом году будут ли кого-нибудь наказывать? Это же создана почва для коррупции. Сейчас в пяти областях идут разбирательства, а после этого будут наказаны. Да. Жамбылский гуманитарно-технический университет отозвали лицензию. Что делать студентам, которые проплатили учебу за 2014-2015 год? Сегодня более 2000 студентов Жамбылского гуманитарного... Да, действительно, Жамбылский гуманитарно-технический университет по итогам проверок не соответствовал требованиям, поэтому была отозвана лицензия в июне месяце. И вот все лето проводилась работа по переводу студентов в другие учебные заведения. И около 2000 студентов сегодня переведены в Тарасский государственный университет имени Дулати, Тарасский государственный пединститут, еще есть там Тарасский инженерно-гуманитарный университет. И дети продолжают сегодня уже свое обучение в других учебных заведениях. Там, в принципе, ну, по нашим данным, все проблемы детей решены. Но кто учился на грантах бесплатно, они также переведены бесплатно. Если учились в грантах бесплатно, да, они переводятся бесплатно. Если это грант, который есть, государственный грант, плюс те льготы, которые предоставлял университет, Жамбылский гуманитарно-технический университет, ученые советы этих трех университетов приняли решение продолжить такие же льготы предоставлять. По развитию высшего образования. Да, вот здесь и теперь, вопросы. Да, по высшему образованию. Мы на... В таможенном союзе. Говорите. В таможенном союзе Россия, Белоруссия, Казахстан. Это свободное передвижение товаров и так далее и тому подобное. Почему наши студенты или российские студенты также вот, не могут спокойно перевестись на бесплатной основе в российский университет, в белорусский университет или их студенты перевестись к нам? Что делается вот на уровне высшего образования вот, в интеграции трех стран? В самом договоре об Евразийском экономическом союзе написано, по образованию есть один пункт по трудовой миграции. То есть если гражданин одной страны
переезжает в другую страну, чтобы работать, то его документы о высшем среднем образовании не требуют подтверждения. Ну, кроме там четырех направлений специальности, это педагогические, медицинские, юридические специальности по всем другим. Но здесь есть один момент. Это только для того, чтобы осуществлять трудовую деятельность. Можно с нашим дипломом поехать в Москву, там, поехать в Минск, работать. Точно так же оттуда могут приехать и без признания дипломов работать. По поводу перевода студентов, ну, здесь есть в каждой стране свои правила перевода, зачисления, то есть отчисления, зачисления и перевода студентов, и мы все действуем в соответствии с этими правилами. В этих правилах есть соответствующие ограничения у каждой страны. Поэтому здесь сказать, что мы открыли, еще этого нету. Потому что у нас там, честно говоря, вопросы гуманитарного направления, в том числе образования, многие вопросы еще не рассмотрены. Первый этап, как вы знаете, это экономические вопросы, поэтому вопрос трудовой миграции решен. Остальные вопросы сегодня в этом договоре нет. Но возможно ли такое, что результаты наших вот ЕНТ будут действительно в России? А по поводу ЕНТ и ЕГЭ, знаете, это уже как? Это правило каждой страны. Каждая страна ставит свой экзамен. Свой экзамен, какой он считает нужным для того, чтобы посмотреть завершение и для того, чтобы допустить к высшему образованию. Поэтому здесь признания того или этого экзамена этого нет. Сегодня требования у каждой страны свое. Это, в принципе, во всем мире. Но если в Америку приедете, вам надо сдавать SAT, никак не британские вот эти тесты, которые для поступления. Точно так же везде. Это требования каждой страны. Благодарю. Будут ли еще вопросы? Пожалуйста. Қазақстанның бірінші арнасы Айжан Ілиясқызы, мен қойын деген сұрағым, бағана сіз сөзіңізді айттыңыз, жоғарғы оқу орындарының ішінен бақылау кеңесі құрылады деп. Ол қандай қажеттіліктен құрылғалы отыр және оның жұмысы қандай болмақ? Көп рахмет, өте жақсы сұрақ. Шындығында былай, бүкіл әлемдегі үрдісте бүгінгі таңда жоғарғы оқу орындарында тек қана сол оқу орнының ректорлары ғана барлығын шешіп, әйтпесе соның басшылығы ғана шешіп емес, негізгі сұрақтарды осындай бақылау кеңестері шешетін болады. Сондай бақылау кеңестеріне әртүрлі өндірістен адамдар, бизнестен кіреді, жергілікті атқару органдарынан кіреді, және жалпы мынау қоғамдық ұйымдардан да кіреді. Сонда сол жаңағы өкілдердің алдында жоғарғы оқу орнының басшылығы есеп беріп отқанда өзінің істеген істерін сол бүкіл қоғамға жария етті деп айтуға болады. Сол себепті мысалы біз қазір жақында ғана осы аптада өткен аптада Алматыда Қазақ ұлттық аграрлық университетінің сондай байқау кеңесі болды. Сол байқау кеңесінің төрағасы болып Алматы облысының әкімі Баталов Мырза сол жерде тағайындалды. Біз облыстың әкімі қазір сол байқау кеңесінің төрағасы болып, және соған байланысты ол кісі сол мынау жаңағы университеттің бүгінгі істеп жатқан ісінің барлығын бақылау қалып бір жағынан, екінші жағынан сол жаңағы интеграциялық үдерістерді дамытуға атсалысамын деп айтты. Здесь был вопрос вот по поводу наблюдательных советов, зачем их создавать и что они там могут решать и какие вообще моменты. В самом деле, действительно, попечительские или наблюдательные советы – это тенденция во всем мире, все университеты ведущие имеют. Там представлены все, то есть бизнес, там местное сообщество, там исполнительные органы, общественные организации, тем самым само руководство университета как бы рассказывает о своем развитии, о своей стратегии, и плюс к этому дает отчет перед общественностью. Сегодня такая система оценки, она работает очень хорошо во всем мире, мы тоже это внедряем. Более того, у нас в наблюдательных советах представлены представители бизнеса, Национальной палаты предпринимателей, фонд Самрук-Казына, научная общественность и местная исполнительная власть. Вот недавно мы избрали
там было заседание попечительского совета Казахского национального аграрного университета, там наблюдательный совет, прошу прощения, наблюдательный совет избрал председателем Акима Алматинской области господина Баталова. То есть тем самым Баталов сейчас будет и с одной стороны контролировать деятельность этого университета, с другой стороны, и мы думаем, что это даст результаты в плане дальнейшей более тесной интеграции Алматинской области и Национального аграрного университета. Такир Усманович, позвольте поблагодарить вас. На этой ноте мы завершаем наш брифинг. Большое спасибо за ваши вопросы. Барлықтарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.